Заңды түрде тіркелмеген такси қызметін пайдалану қауіпті. Себебі олар жолаушының өміріне жауапкершілік алмайды. Шыңғырлы ауданында полицейлер жолаушыларды тасымалдаушылардың заңнаманы сақтауына қатысты рейдтік іс-шаралар өткізді. Нәтижесінде екі адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Рейдтік шара такси тұрақтарын реттеп, олардың жұмысын оңтайландыру және заңсыз тасымалға тосқауыл қою мақсатында ұйымдастырылды. Бүгінде ауданда жолаушы тасымалымен заңды түрде айналысатын екі жеке кәсіпкер бар. Олар Шыңғырлау Орал және Шыңғырлау Ақсай бағытында қызмет етеді. Тексеріс барысында бірнеше құқық бұзушылықтар анықталды. Он тоғызыншы жылды мен он тоғызыншы тамыз аралығында жол қауіпсіздігі бойынша рейдтік шаралар жүруде. Бүгін заңсыз адам тасымалдаумен айналысқан такси жүргізушілерін анықтау мақсатында рейд өткізді. Нәтижесінде екі көлік жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бекітілген жұмысшы топ тарапынан жергілікті әкімдік қызметкерлеріне жеңіл такси көліктеріне арнайы тұрақ ұйымдастырып, заңсыз жолаушылар тасымалымен айналысатын көлік иелерінің хабарламаларын тіркеу тапсырылды. Қысқа мерзім ішінде барлық таксилердің жұмысын заңдастыру міндеттеледі. Өзім жаңағы күнделікті тексеріп отырамын. Шыққанда күнделікті тексеріп, машиналарын жаңағы жөндеуден өткізгендерін жаңағы бәрін тексеріп отырады. Техақсы жүргенде. Адам тасығасын өзім жаңа күнделікті тексеруден өткізіп отырамын. Сондықтан да мына Шыңғырлау ауданында осы жаңағы техосмотрлары жоқ, пассажирский страховкалары жоқ автокөліктерді жаңағы тексеруден өткізсе екен деп сұраймын. Жыл басынан бері аудан аумағында 5 жол көлік оқиғасы тіркеліп, нәтижесінде 5 адам түрлі ауырлықтағы дене жарақатын алған. Мас күйінде рөлге отырған үшін 13 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Көлік жүргізу құқығынан айырылғаны мен темір тұлпар тізгіндеген үшін 10 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ажар Гүләлиева, Евгения Потапова, Айда Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.